Осы тақырыпты енді жалпы еліміздегі туризмнің әлеуетін студияда жалғастырамыз. Студия қонағы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы туризм департаментінің директоры Дәмелі Құнанова, сондай-ақ Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының ресми өкілі Әлішер Тұрсын мырза. Студиямызға қош келдіңіздер, қайырлы кеш дейміз, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді жаңа айтып жатырмыз, бұған дейін әріптесім осы әлемде осы туризм саласы бойынша алға қадам басқан мемлекеттер жөнінде айтып кетті. Ол Индонезия, Вьетнам деген сияқты статистика бар екен, иә? Индонезия 32-ші орыннан 22-ші орынға көтерілген деген сияқты. Біз статистиканың қай орында тұрмыз, ондай ақпарат жоқ па? Негізінен Қазақстан осы енді бұл статистика мәліметі бүкіл әлемдік экономикалық форумға сүйенеді көбіне негізгі туристік жетістіктер ретінде. Былтырғы жылы біз енді екі жыл сайын шығып отыратын статистика мәліметтері 2021 жылғы деректер бойынша Қазақстан 66-шы орында болса, биылғы жылы, яғни 23-ші жылдың қорытындысы, Қазақстан енді 52-ші орынға жайғасты. Яғни біз Қазақстан Республикасының туризмді дамыту бойынша тұжырымдаманың 2029 жылғы тұжырымдаманың көрсеткіштері бойынша 29 жылы біз топ 50-ге кіру керек едік. Енді соған екі қадам ғана қалып отыр. Яғни осы межені орындау үшін жаңа сайт өткен Вьетнам, одан кейінгі мынау көршілес тұрған Әзербайжан, Армения, Өзбекстан, Қырғызстан, бұл елдердің бәрі бізден кейін ғана тұрған мемлекеттер біздің алдымызда. Осы тек қана Грузия елін қарасақ, яғни бұрынғы ТМД елдері деп алсақ болады, одан кейін Орталық Азия елдерінің арасында Қазақстан көш бастап тұр туризмнің жалпы кешенді түрі даму жағынан қараған кезде. Сондықтан бұл енді ол жерде баға бәсекелестігі жағынан біз Қазақстан екінші орындамыз бүкіл әлем бойынша. Одан кейін мынау туризмнің әлеуметтік эффектісі, яғни жұмыс орындарын ашу, тұрақты мынау дамыту мәселесі жағынан келгенде әлемде 5-ші орындамыз. Десек те бізге қазіргі уақытта бұл топ 50 мен емес, топ 30-ға кіретіндей әлеуетіміз бар. Одан бөлек енді әлемдегі туристік қызметтері туризм дамыған ОСР елдері болатын болса, сол ОСР елдерінің деңгейлес болып, солармен бірдей туризм дамытуға күш салудамыз. Бұл статистика жалпы қалай жасалады? Мысалы жаңа айтып өттіңіз ғой, біз Өзбекстан көршілес, Әзербайжан, тағы да Қырғызстан сияқты мемлекеттерден жоғары тұрмыз деп. Сол туризмнен түскен экономика, неге бюджетке түскен қаражаттың есебінен есептеліне ме, жоқ әлде қалай? Өйткені жағы көп адамдардың айтуы бойынша көршілес мемлекетке көп барады бізге келгеннен гөрі. Енді мынау бір зерттеулерге қарасақ, бізге транзитпен келеді, иә, мысалға Алматы қаласы болсын, транзитпен басқа мемлекеттен ұшып келген ұшақтардың ішінде болған Еуропадан басқа да мемлекеттерден келген туристер Қазақстанда қалмай Өзбекстанға кетіп қалатын да жағдайлар кездеседі екен. Фактілер бар, иә. Ондай фактілер көп деп айтып жатты. Керісінше, біз Қазақстанға келіп тұрған туристі неге ұстап қалмаймыз? Енді жауап берсем осы мәселе бойынша. Жалпы бүкіләлемдік экономикалық форумның өзіндік индикаторлары мен индекстері бар. Бұл жерде тек қана бір шекарадан өткен туристердің саны ғана емес, онымен қоса тікелей әуе рейстерінің ашылуы, визасыз режимнің күшіне енуі, визасыз режим бойынша қанша елдер кіріп жатыр, одан бөлек туризм бойынша мемлекеттің саясаты қандай, мемлекеттің ашықтығы қандай, әуе кеңістігінің ашықтығы қандай, одан бөлек баға саясаты қалай, біздегі мынау әуежайлардағы жаңағыдай жарналық бағалар қалай, соның барлығы 100-ден аса индикаторлар бар, әртүрлі соның бәрі есептеліп осындай көрсеткіштер беріп отыр. Бұған дейінгі жаңағыдай бүкіл әлемдік экономикалық форумның көрсеткіштерінде Өзбекстан кірген жоқ, биыл бірінші рет кіріп отыр, соның өзіне 78-ші орында қазіргі уақытта. Дегенмен көршілес елдің қарқынды өсу бойынша әлемдік елдердің үздіктеріне кіреді, қарқынды туризмді дамыту қарқыны бойынша. Бірақ WEF-тің жалпы қорытынды кешенді бағалауы бойынша енді біз Орталық Азияда болсын, ТМД-да болсын көш басындамыз. Бұл факт негізгі. Ал енді жаңа айтып өткен мәселе бойынша рас, ондай нәрсені білеміз. Мысалға Түркиядан келетін туристерді бізге Қазақстанға
мынау қожақ метесі кешенесіне көрсетеміз, отырарды көрсетеміз, арсеналды көрсетеміз деп алып келіп, таңғы рейспен алып келеді де, ол туристерге осы аймақтарды көрсетіп, дегенмен ол туроператор өзбекстандық болғаннан кейін, енді бұл әріптестеріміз Қазақстан аймағында қондырмастан шекара арқылы Өзбекстанға өтіп кетеді. Сол арқылы ары қарай өздерінің аймағындағы қонақүйлерге тұрақтатады, басқа да бұл сол туристік пакеттің мәселесіне келеді. Енді бұл жерде біз туроператорлармен болсын, жергілікті атқарушы органдармен болсын, етене бірлесе жұмыс жасауға әрдайым дайынбыз. Сондықтан бұл мәселе біздің толыққанды әріптестігімізбен, сондай-ақ осы мәселеге барлық жаңағыдай тиісті тараптардың қызығушылығы арқылы қол жеткізуге болады деген толықтай сенім бар. Өйткені ол жақта бізге көрсететін жерлер өте көп. Алматы облысы болсын. Дәмелі ханым, сізге мынандай сұрақ қойыңызшы. Бүгін таңда туристік қызмет көрсету және демалыс саласында кәсіпкерлік субъектілеріне қандай қолдау шаралары мен субсидиялар қарастырылған? Кеш жарық, біріншіден жаңа Алишер қуанышты сондай жағдайларды айтып, біздерді енді. Ол қуанышты расында да, біздің еліміз осындай рейтингте жоғарыда тұрғанымен. Дегенімен, туризм саласы, қазір біздерде туризм саласы қарқынды дамып жатыр. Но именно қолдау шаралары бизнес жағынан біз аз деп айтуға болады. Аз және барлық сол қазіргі кезде жеті сондай қолдау шаралар бар. Туробъектілерді мысалыға, туробъектілерді салғаннан кейін 10% алады мысалыға да, шетелдік туристі келгенін мысалыға 15 мың теңге туроператор алады. Бірақ та олар барлық солар қолдау шараларының талаптары бизнеске қолайлы емес. Оларды жақсарту керек, олардың көлемін өзгерту керек. Мысалыға, жаңа қонақ үйді салу үшін, 10%-ді алу үшін бизнес өкілі 1-2 жыл ақшаны күту керек. Ол проектна сметна документациясын жасау керек. Сол заявка өтінішті беру үшін ол деген қаншама қаражат жұмсау керек. Сосын ол деген 1-2 жыл, мысалыға 23-ші жылғы, бірінші наурызға шейін ол деген сол өтінішті береді жергілікті мемлекеттік органға. Енді ол деген 23-ші жылы өтеді, 24-ші жылы бұл ол алса жақсы деп отырмыз. Негізі жергілікті органдарды бізді ақша жоқ, тағы да жоқ. Негізі туризм саласын қаржыларынды енді ең соңғы ретпен қаржыландырады. Сондай қойлайлы қолайлысыз жағдайлар бар да. Сол, именно бизнес жағынан сол барлық қолдау шараларды жақсарту керек. Мысалыға, біздер Турция мемлекетін, қадымыде айтамыз, Турция мемлекетінде осындай-осындай жағдайлар бар. Турция мемлекеті 1982 жылдан бастап қолдау көрсетеді. Уже 40 жылдан астап, ол сол қолдау көрсетіп келе жатыр. Біздерде де сондай бір нақты, сондай бағдарлама болу керек. И көрсеткен шараның көлемі 10% емес, кемінде 25% болу керек. 25% керек. Негізі біздерде сезон өте қысқа. Мысалыға, Алакөлде демалыс орнын салу үшін, ол бизнес салады, қаржынсы жұмсайды, а ол демалыс орны тек қана 2,5 ай жұмыс жасайды. Қалған уақыт ол сезон жоқ ол жерде. Сондықтан бизнеске сондай қолдау көрсету керек деп біз ойлаймыз. Енді жа айтып отырсыз, 10%-дан 25%-ға ұлғайту керек деп. Бірақ дей тұрғанмен ішкі туризм қазір дамып келе жатыр, өзімізде көзімізбен көріп байқап жүрміз. Иә, Қазақстанның ішінде әдемі көрікті жерлерге баратын өзіміздің Қазақстанның азаматтарының қатары көбейіп жатыр. Дей тұрғанмен бір мәселе бар, көптеп айтылатын. Сервис деп айтады ғой, қызмет көрсету жағынан біз кенжелеп тұрмыз деп. Баға қымбат, бірақ қызмет көрсету оған сай келмейді. Осыған қатысты не айтасыз? Бірінші 25%-ды сұрамас бұрын, біз сол қызмет көрсету жағдайын жақсартып алу керек шығармыз. Әрине дұрыс. Әрине дұрыс. Ол деген
біздер қазір деген әрбір турист сіз мен болайын, біздер ақша төлегеннен кейін біздер ол көрсеткен қызмет ол деген сапасы өте жоғары болу керек. Біздер қайтадан айтамыз, неге мен деген бұл ақшаны төлеп мен неге Турцияға бармаймын деп. Мысалыға да сондай вот пікірлер бар. Әрине олай болу керек. Но ол тағы да оған байланысты. Мысалыға да сол қайтадан мен сол Алакөлді айтайын да, демалыс орындарын. Оларда мысалыға өте шығындары өте көп. Мысалыға кадр мәселесі өте қиын жағдай қазір. Кадр мәселесі тағы да 2,5 айға ол деген сапасы жоғары маман, бұл даяршы болсын, официант болсын, аниматор болсын, ол 2,5 айға ол деген высококвалифицированный маман деп айтамыз ғой енді да, ол келмейді ол жерге. Ол сосын ол деген кәсіпкер ол деген студенттерді қабылдайды, несі тәжірибесі жоқ адамдарды қабылдайды. Сондай неліктен тауы отқан пайдасы аз ба демек? Пайдасы өте аз. Алакөлге баратындардың да қатары көбейіп жатқан қазір естіп жүрмін. Дұрыс, да, дұрыс. Ол жақта баға арзан емес. Арзан емес, но... Ал бірақ қызмет көрсету төмен. Жаңа айтып өттіңіз, иә, ол студенттерді қабылдайды. Иә болмаса, ол жерге көбісі барғысы келмейді, адам табу қиын деп. Дей тұрғанмен, жағы жұмыс ақысын көбейтсе, одан кейін талап қойса нақты. Келген қонақтың жағдайын жасау қажет. Дұрыс айтасыз. Олар Құдайында күткен қазақпыз біз. Өзімізге тән ұлттық. Дегенмен енді көкке бәріне топырақ шашуға болмайды ғой. Кейбір мысалға қонақ үйлер, демалыс орындары, олар өте сапасы өте жоғары мысалға қызмет көрсетеді. Олардың да қонақтары жиі-жиі жылдан жылға олар деген келіп тұрады оларға. Кейбір қонақ үйлері сапасы төмен бар. Оны мен жасырмаймыз, ондай нелер бар. Енді мынандай сұрақ қойып көрейінші, Дәмелі ханым. Жалпы бізде қазір одан кейін мынау жаңа айтып өттік, 10% субсидияланады деп, иә, сол ғимаратқа. Ол ғимараттан бөлек қазір осындай мысалға табиғаты көрікті жерлерге глэмпинг, енді ол қазір заңнамалық тұрғыдан да енгізіліп жатқан дүние ғой. Сол глэмпингтердің қатары артып келеді, иә. Оны салған ақшасын инвестор болсын, я болмаса жеке кәсіпкер болсын, қанша уақыт ішінде ақтап алады? Осындай бір статистика бар ма? Бір жыл, бәлкім екі жыл. Ол глэмпинг, ол деген... Глэмпингтен бөлек жарайды жаға, қонақ жай, қонақ үйлер болсын. Әрбір қонақ үй болсын, глэмпинг болсын, ол қай жерде тұрады? Мысалға Алматы облысы болса, ол деген круглогодичный жыл бойы мысалға жасаса, ол может быть, 5-6 жылда, 4 жылда қайтып алады. Ол туристтің санына байланысты ол деген. А мысалыға ол деген мерзімі 2 ай, 3 ай болса, оны уже несі қайтару мерзімі ұзарады. Түсінікті, Әлшер Мырза, біз жағы көрмелер көп қой осы туризмді дамыту бойынша, әлемде өтетін түрлі көрмелер бар, ол көрмелерге қатысып жүрсіздер, қазақ туризм. Енді мынандай сұрақ туындайды. Бізде бар ғой облыстарда, әр өңірлерде белгілі бір брендпен, иә, өздерінің жағы нелері бар, белгілері бар деген сияқты. Қазақстанның сондай көрмелерге қатысқанда бренді бар ма, белгілі бір қалыптасқан? Жалпы ұлттық маркетингтік бренд сұрап тұрсыз, солай ма? Жалпы енді мысалға Таиландқа баратын адам ол жаққа бармас бұрын жаңағы ол жақтың экзотикалық бір жеміс жидектерін айтуы мүмкін, иә, я болмаса ол жақтың жағажайын айтуы мүмкін. Сол сияқты мысалға брендтен бөлек жалпы Қазақстанды қалай таниды шетелдіктер? Бізде сұрағыңызға рахмет. Қазақстанда ондай бірегейлік өте көп, бірақ та белгіленген жалпы ұлттық маркетингтік бренд қазіргі уақытта барлық тиісті тараптардың толыққанды келісімінен өтпегендіктен деп айтуға болады. Одан кейін немесе осы бір форманың, бір брендтің өзі қазіргі уақытта қолданыста жоқ, өкінішке орай. Яғни Қазақстанда бір ел ретінде көрсеткен кезде, өйткені Алматы өңірін біз жалпы Алманың отаны дейміз, Шымкент қазір өзін жаңағыдай қызғалдақтың отаны ретінде көрсетеді.
одан кейін біз Астана өңірімді Ботай тұрақ жағын біз жалпы жылқына қол үйреткен өңір деп жалпы осындай бренд береміз. Ал енді Қатон-Қарағай өңірін жаңағыда осы наурыз айында ITV Берлинде әлемнің 100 топ дестинациясының қатарына жасыл дестинациялар қатарына кірді. Сондықтан біз ол бағытта жасыл мынау тұрақты туризмнің бір Қазақстандағы бір өкілді ретінде бағалаймыз. Одан бөлек Маңғыстау өңірі бұл жалпы бірегейлік, одан кейін мынау аутентикалық бағытта жалпы кейде қалжыңдап айтады жаңа Марстың филиалы деген сияқты мәселеде ол брендте бұл жерде әртүрлі фишкалар болуы мүмкін айтқан кезде. Сондықтан бұл жерден біз барлық тиісті тараптармен бұл мәселеде сыртқы істер министрлігі болсын, басқа да құзырлы органдар болсын бұл жерде етене тығыз жұмыспен ұлттық бір брендке нақты бір шешім қабылданса, әсіресе қазіргі уақытта енді мемлекет басшысы да сарайшықта болған ұлттық құрылтайда өте бір жақсы нәрсені айтып өтті, Алтын Орда мәселесі. Алтын Орданың мирасқорымыз, Алтын Орда мәселесі, өйткені қазіргі уақытта Қазақстанда мынау шетелдерде ілгерілету мәселесіне келген кезде осы мәселені де пайдаланған жөн деп айтып өтті өз сөздерінде. Бұған да құлақ салып, өйткені бұл бүкіл бізде қолдағы бір ресурстарымыз өте көп. Алматы қаласының өзі мәселен жалпы город тысячи красок дейді жаңағыдай, мың түрлі түстердің қаласы деген сияқты, мың түрлі құбылысы бар, мың түрлі сипаты бар деген сияқты бағамен айтады. Енді жаңағыда айтып өттіңіздер, мәселені қосымша айтып өтейін, мынау баға саясатына келген кезде мынау мезгілдік туризмге келген кезде қысқа нұсқа, иә, енді өкінішке орай кейбір мәселе, кейбір жағдайда біз кедергілерді өзіміздің кейде санадағы кедергімен қарауымыз керек деп ойлаймын. Өйткені Қазақстанда жазғы мезгілдің, жазғы маусымның аздығы бұл басқа да туризмге жол ашады негізінен. Бізде Байқоңырға барам десеңіз 25 күн алдын тіркеліп зымыран ұшуын көрсеңіз болады. Ат туризмі бар, көлік туризмі бар. Бұл жерде яғни туроператордың болсын немесе туристтің өзінің болсын креативтілігіне байланысты кез келген жерден, жалпы кез келген ортаны дұрыс маркетингтік тұрғыдан баға беру арқылы ілгерілетуге болады. Яғни біз өз өзімізді шектемесек, бізге бұндай табиғат та, ешқандай тарихи табиғи ресурстарымызды бізге шектеу қойып тұрған жоқ. Сондықтан мейлінше қысқы туризмді де алып кете берейік, жазғы туризмді де, басқа да туризмнің түрі көп алатын болсақ. Жобалары көп, бірақ осы жерде оны іске асыру үшін ол бизнес процесс керек. Кәсіби мамандар. Енді қараңыз, Түркістандағы нағыз мамандандырылған халықаралық университеттің түлектері биыл ғана бірінші түлектер шығады. Енді соларға үлкен үміт артып отырмыз. Енді болашақта олардың өзі қазіргі уақытта Түркістандағы көптеген шағын және орта бизнестің орындарында уже қазіргі уақыттың өзінде жұмыс жасап бастады. Түсінікті. Жақсы, рахмет.